сәлеметсіздер ме достар ә, маған осындай сұрақ келді ә, Amazon амазон деген не деген сұрақ келді иә ол ы шазлушымыздың сұрағына жауап беріп кетейін амазон деген ол интернет дүкен ол жақта бір Алиэкспресс кейбіреуіңіз білесіздер бірақ сол тің американдық түрі иә америка құрама штаттарының интернет дүкені ішінде бірақ Amazon амазон өзі өзі заттар сатпайды яғни сіз мысалы базарда жүресіз әртүрлі адамдар әртүрлі сатушылар болады сол сияқты амазонда да сіз өз затыңызды сата аласыздар амазон ол джоф безестің компаниясы иә джофф безес осының несі іі ә, осылай айтқанда владельцы, ә, иегері ол ә, әлемде әрі өте бай адамдарының бірі әлемде ол бірінші орында тұр джофф безес ә, сонымен амазон сіздер не екен білесіздер енді тарихына тоқталайық википедияның айтуы бойынша мың тоғыз жылы ашылды ол ең басында кітаптар сатты ә, офисы сша да иә америка құрама штаттарында вашингтон деген штатта ә, яғни сіз прибыльды көре аласыз Ә, ең басында олар кітап сатты мен айтып кеттім содан кейін ә, электроника ә, видеокассета солар сатып бастады және америка құрама штаттарынан басқа европада да филиалдары бар сіздер енді ә, басқа не компанияны сатып алды ә, олар соны көрі аласыздар сонымен көрейік соған қарағанда ғы қазақстанға да сіздер америка құрама штаттарының ә, оригинал товарын сатып ала аласыздар мінекей көріп мен қазір Amazon.com нүкте ком деген сайтында ә, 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 роутерға дейін сатады аха аяқ киім көріп отырсыздар оригинал түрлер негз жақсы емес пе иә таза американский заттарды пайдаланғанға не жетсін иә мінекей көріп отырсыздар заттары да ерекше керемет мен өзім енді америка заттарын әрине жақсы көремін бірақ енді ұм, жақсы көруімен бағасыд да тым қатты жақсы көргізбейді себебі доллармен ол қазақстан бойынша өте қымбатқа шығады мен сони көріп отырсыздар сони плейстейшн сатып алуға болады бренд сағаттарын сатып алуға болады киім алуға болады сіздер қазір не көріп кеттіңіздер соның барлығын алуға болады жалпы амазонда ұм, алуға болмайды деген заттар жоқ сияқты мынаны қазақстан қазақстанға жеткізеді деп отыр енді барлығын жеткізбейді бірден айтайын мінекей бұл категориялар ғой ә, инглишдей негізінде орысша бар ма екен көріп жоқ жоқ орысша өкінішке орай жоқ алдағы уақыттарда мүмкін болар сонымен сіздер мына ағылшынша түсінсеңіздер негізі көп ені қиыншылық жоқ сияқты ағылшынша түсінсеңіздер мысалы электроникс деген элeктроnics mен fashion деген ерлерге воменс fashion деген әйелдерге бойс фasionс деген балдарға сүйті сүйті хом китчен деген а кухняға заттарға арналған мынаны басып тұрасыз да копировать текст ссылки дейсіздер болды сосын неге переводчикке салып сіздер переводтай аласыздар мысалы білмейтін заттарыңыз мысалы мысалы мен өз басым кейбір сөздерді білмеймін мысалы былай былай хитч мысалы мынаны копир текст текстк хид здоровье сияқты yeah. Amazon, амазон енді алып көрейік play Amazon амазонға өзінің программасы бар мінекей көріп отырсыздар және интернетте сіздер уайымдамаңыздар орысша түсінеді деген ойдамын бәрін таба аласыздар ана амазоннан қалай зат сатып алады қалай бүйтеді тіпті амазоннан кәдімгі бизнесте бастауға болады екен мен баяғы ба көзім былай былай неетті амазонмен бизнес бастауға болады екен так мына мынау оригинал бір миллионнан астам адам жүктеген ал бұл сегіз жүз да қарауға болады амазон стеллар дейді көптеген ысал блак фрайда осы амазонда блак фрайда деген болады ғой әлемде осы қай айында қараша айында ма қазан айында ма сонда Өте ма? заттар өте арзан елу сексен пайызға дейін кәдімгі скидка болады сонда блайдан сіздер амазоннан заттар сатып аласыздар ә, мен баға айттым ғой офистер қай жерде екен жақын жерде мысалы мына складтары ғой және 34 категория бар деп отыр енді интернеттен қарап отыр айтып отыр айтып отырсам айып етпеңіздер мен өзім мен жалпы жазушының сұрағына жауап беріп отырғаным ғой мен өзім көп амазонға қызықпай мен өзім ә, aliexpress дегеннен аламын қытайлық ә, ал бұл амазон Түп -түп, аламды, Білмеймі, мен тіпті алматыдан зат деп ойламаймын себебі білмеймін мән бермеппін сондай қатты қымбат деп те айта алмаймын себебі қолжетімді баға бар іі ә, және көптеген компанияларды сатып алған көптеген тіпті өздері сериал ма кино шығарады екен кәдімгі амазонда жұмысқа орналасу өте қиын дейді кәдімгі иә требованиялары өте қатты дейді патенттелген дейді айтпақшы бұлар дейтін кәдімгі ана қазіргі заманда дрон бар ғой сонмен өздері кәдімгі заттар апаратынға жеткен вообще ә, кешіріп қойыңыздар амазонда ол кәдімгі амазон кәдімгі ол мән беріледі осындай техникаларға олар да заманауи келіп кеткен осының барлығын олар бірақ осыны әзірше ә адамдар қарайды әр роботқа бірақ сонда да алдағы уақыттарда олар мына адамдарды емес осы роботтарды пайдаланады олар кәдімгі қатты дамып келеватыр соншалықты біздің мына қазпочта деген бір үш төрт күн күтесің кем дегенде ал бұларда кәдімгі минимум бір екі күндей күтесің мысалы америка құрама штаттарының өздеріне осындай бір екі күн күту деген ол дейтін өте жақсы көрсеткі себебі америка құрама штаттарының аумағы өте кең қазақстан өте үлкен сенесіздер ма мен өтірікайп айтпаймын иә интернеттен алған ақпаратым ғой осы амазон күніне үш миллион үш миллион товар не жасайды екен отправка қызық иә сондай нелермен көрдіңіздер олар техника дронмен жеткізеді иә олар кәдімгі заманауи талабымен жүріп келе жатыр ғой интернеттен оқуым бойынша яндекс веб ә, мани және карточкамен төлеуге болады енді бәріміз енді карточкамен төлейміз деп ойлаймын егер сіз амазоннан бірдеме алғыңыз келсеңіз бірден айтайын банағыдай өкінішке орай қазақша кешіріңіздер орысша түрі жоқ екен былай айтқанда зато сіз оригинал тауар аласыз ә... видео ұнады деген ойдамын біліп жүремінге жазыламыз лайк басамыз және ә...